Елдегі шекара қызметкерлеріне медициналық жәрдем көрсету үшін бөлімшелерді заманауи жабдықтармен қамтамасыз ету керек. Бұл жайында ТМД мемлекеттері шекаралық ведомстволарының әскери медициналық құрылымдары бас қосқан жиында айтылды. Армения, Беларусь, Ресей, Тәжікстан, Түркменстан және Өзбекстаннан келген делегация бірқатар мәселені ортаға салды. Сондай-ақ облыс орталықтарынан шалғай орналасқан шекара қызметкерлерімен олардың отбасы үшін медициналық бөлімшелерді жаңалап, құрал жабдықпен қамту жолдарын іздеді. Нанотехнологиялары дейді, телемедицина дейді, соны әскери медицина саласын соны енгізу керек. Әскери медицина саласын нығайту, одан кейін дәрежесін көтеріп, екі жылдың ішінде нығайту керек. Медициналық бөлімшелер аз. Мысалы, таудағы тұрған бөлімшелерде қол жетімді емес қазір.